Абай облысында 102 адам қызылшадан емделіп жатыр. Көбі 14 жасқа дейінгі балалар. Олардың 70% вирусқа қарсы екпе алмаған. Дәрігерлердің айтуынша қазір өзін-өзі емдейтіндер көбейген. Ыстық түсіретін дәріні шектен тыс қолданатындар да бар. Абай облысының бас балалар инфекционисті жергілікті халықты сақтық шараларын қатаң ұстануға шақырды. Дәрігерлердің айтуынша көптеген ата-ана балаларын үйде емдеймін деп жағдайды одан әрі ушықтырып алады. Егер сіздер баланың ыстығы түспей, аяқ-қолы суық тартқанын байқасаңыздар, өз беттеріңізбен емдемеңіздер. Парацетамол мен ибуфенді үст-үстіне берудің қажеті жоқ. Парацетамолдан уланған жағдайда тіркелді. Екі апта бұрын бір бала осылай ауруханаға түсті. Сондықтан мұнымен көп әуестенбеңіздер.